Спорттық сайысқа қатысушылар үлкен дайындықпен келген. Алты топқа бөлінген олар жарыстың көркін қыздыра түсті. Тартысқа толы ойында барлығы жеңістен үмітті. Бүгін ұйымдастырып жатырған турнирге командамызбен келіп қалдық. Ойын өте тартысты өтуде. Жалпы жеңісті орындардан үміттенеміз. Ұйымдастырушыларға және Оңайбай Көшеков атамыздың отбасына үлкен рахмет айтамыз. Барлық командаға сәттілік тілейміз. Мемлекет және қоғам қайраткері Атырау облысының құрметті азаматы Оңайбай Көшеков 1925 жылы 10 ақпанда Еркін қала ауылдық кеңесінің Сарыөзек елді мекенінде дүниеге келген. Ол Алматыдағы жоғарғы партия мектебін бітіріп, содан соң Қазақстан коммунистік партиясы Гурьев облыстық комитетінің ауыл шаруашылық бөлімінің меңгерушісі болып жұмыс істеді. Сонымен қатар ол 15 жылдан астам уақыт облысты басқарған. Одан бөлек көптеген жауапты қызметтерді атқарды. Оңайбай Көшеков есімі тарих беттеріне алтын әріппен жазылған бір туар тұлғалардың бірегейі, дейді ұйымдастырушылар. Біздің облысымызға, облысымыздың өнеркәсібінің жалпы әлеуметтік экономикалық жағдайын көтеруге өзінің үлкен үлесін қосқан азамат. Осындай азаматты жалпы тек қана біздің колледж емес, Қазақстан бойынша бұндай азаматтарды дәріптеп, қошеметтеп, мына төменге өсіп жатқан ұрпаққа үлгі болатындай азамат. Сондықтан біз осындай шараларды көптеп өткізіп, Оңайбай атамыздың атын шығара беруіміз керек. Спорттық сайыстың мақсаты бұл салауатты өмір салтын насихаттау ғана емес, сондай-ақ оқытушылар мен қызметкерлер арасындағы қарым-қатынасты нығайту. Алдағы уақытта мемлекет және қоғам қайраткері Оңайбай Көшековтің туғанына 100 жыл толуына орай бірқатар шаралар өткізу жоспарлануда. Енді біздер әулеттің атынан бәрі осы аграр колледждің ұжымына, директорына, жалпы осы қатысушыларға рахметімізді айтамыз. Үлкен жұмыстарына ақ жол тілейміз. Біздер енді әулеттің атынан өзіміздің наградтарымыз бар. Соған қарай мына алғашқы бастама мероприятиясы құтты болсын деймін. Келесі жылда бастап мына облыс әкімінің поддержкамен үлкен мероприятиялар бар, өткізетін облыс бойынша. Соған біз дейтін қашанда қатынасамыз. Тартысқа толы сайысты үздік командаларға арнайы кубок пен медальдар және қаржылай сыйлықтар табыс етілді. Ақмарал Бесенбаева, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.